Елімізде денсаулық сақтау саласын дамыту бағдарламасы сонау 2016 жылы қабылданғаны белгілі. Ауқымды жобаның қорытындысы мен нәтижесіне ағымдағы жылдың соңында нүкте қойылады. Үш жылдық жоспарға сәйкес Жамбыл облысында нендей жұмыстар қолға алынды? Келелі көрсеткішпен қатар кемшін беткен тұстар бар ма? Бұл және өзге де өзекті мәселелер жайы бүгін облыстық мәслихаттың 38-ші сессиясында қаралды. Салаға серпін берер аталған мемлекеттік бағдарламаны тиімді іске асыру аймақта қазір 7 бағыт бойынша іске асып жатыр. Міндетті мекеменің мәліметінше бұл бағдарлар медицина саласының барлық бағытын қамтуда. Мәселен, алғашқы медициналық көмек беру ісін модернизациялау, қызмет көрсету сапасын арттыру, дәрі-дәрмекпен жалпы қамту секілді жоспарларға қатысты. Мемлекет бағдарламаның көрсеткіштеріне қол жеткізу бойынша өңірлер арасында сапалы көрсеткішпен Жамбыл 4-ші орын алған. Жетісіндегі 4 индикатор. Олар үші ол міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына түсетін алымдар және жалпылар тұрғындардың үлесі 23%, бізге меже 23% болады. Оған біз 21% бірдіп отырмыз. Ауқымды жоба аясында шешім тапқан оң өзгерістер баршылық. Алайда бұл тоқтам емес. Мамандар әлде емдеу ісінде күрмеулі қиындықтардың бар екендігін айтады. Бұған мысал ретінде шалғай жатқан елді мекендерге кәсіби мамандардың жетіспеушілігін айтсақ болады. Мұндай кадр тапшылықтың болуы да орынды. Өйткені білікті мамандарды тарту мәселесі жолға қойылмаған. Аудандық емханаларда арнайы медициналық көліктің жетіспеушілігі тағы да бар. Одан бөлек науқастарды қабылдайтын арнайы бөлмелердің талапқа сәйкес келмеуі сынды мәселелер сессияда кеңінен қаралды. Проблемаларды тиянақты шешуге, бұл мәселелерді жүйелендіруге басымның бірқатар жұмыстар атқарылып жатыр. Бірақ әрине шешімді мәселеде жеткілікті. Проблемаларды жеткілікті. Оны да біз жақсы білеміз. Сондықтан сіздердің тарапыңыздан айтылатқан ұсыныстар, пікірлер, қойылатқан сұрақтар болды. Оның бәрі өзінің жұмыстарға жақсартуға өзінің септігін тигізетін болады. Сондықтан да сіздер көтерген мәселелер басқарған мәселелермен тұрып қалса, осы салада жұмыс жасатуға біз жұмыс атқаратын боламыз. Нұрлан Асқар, Әділбек Самаликов, 7-7 News.